Бұның бәрі қаз естелік. Ертен Құдай қаласа, бір не, осы не 7-8 жылдан бері, қаз мына 7 жыл бар, қиямет мезгіл сынағы жүріп жатыр қазақ елінде. Соны қайта-қайта жазып жатырмыз, соны басы-қасында болып. Сол қиямет деген әр адамға келетін бір қиындық қой, тағдырында. Сол қияметтен сіз өттіңіз. Болды ғой қиямет. Қияметтен сіз өттіңіз. Ол қияметіне осында келіп жүрдіңіз. Ана Талғат балаңыз ол өйтті-бүйтті, қашып кетті. Маған соны сұрайды да, ол неге онда енді ана арағын әлі қойған жоқ деп. Кейін келсе біздің алдымызға келгендер, ана я қояды, я болмаса өлетінді онда. Талғатқа да ескерткен. Ол маған сұрап қойды, неге ол дейді да? Мен айтамын, оның ана әкесі тұр. Оның ана отырған апасы тұр, ана Бағдат жүр. Олар қызметсіз, Құдайдың айырды ғой. Сосын соның арқасында ана Талғат ана қалтаңда жүргенде, әйтпесе баяғыда оның төбесінен бір қойса, ол баяғыда иә мешел қылады ол. Құдайдың әруақтың өзі ғой. Соны мүмкіндік беріп тұр сіздің жаңағы арқаңызда ол күн көрді. Жаңағы жаман бала, жаман балаға жақсы әке қырық жыл азық болады деген сол ғой. Қазір енді оны дұрыстыққа келтірер еді ғой. Мына сіздің сауабыңыз аз болып тұр. Сауабыңыз аз. Сауабыңыз. Мына ақсақал тұрғыда сауабыңыз аз. Мына бұрынғы ақсақалдарға қарағанда қазір біздің ақсақалдық жоқ сауап. Ол сауап қандай болады? Ол сауап бізде сөзде болу керек. Ол сөзде батада болу керек. Біз өзіміз мына бұрынғы аталарымыздың бәрі қасиет меңгерген. Бақтылық қасиеті болған. Біз ауылда жүрген кезде қорқатынбыз шалдардан. Ана келеді той жасайды, Құдай тамақ дейді, анау өтті. Бір ана шалдар шақырып алады да, кемес дейді. Ол шалдар ішін бітірмейді. Бітіретін жастар ғой, мен айтамын кейде. Олар түк істемейді маған. Неге анау пәленшенің түбінен шақырмаймыз? Тамақ ішіп кетсін де сосын ертең сол қызметін. Жоқ, шалдар шақырады. Түсінбе? Сөйтсе шалдар отырып алады да, өзі есепке жорған дейді шалдар ғой. Мен дейді пәлен ауыл шақырамын дейді. Мен ойлаймын, ол қалай шақырады? Мен түген нәрсемді сөйтіп бөліп алып кетеді да, сөйтеді да отырып алады да, көшеден мен кетіп барамын дейді. Ей, пәленше бері кел дейді да. Өй, әкең деп анам жасап бал шақырып кел дейді. Ал істемей қой енді оны. Мал жоқ, тілің істеп, оған ештеңе айта алмайсың ана шалға. Сосын амал жоқ, ана соны орындайсың да, өзің. Сөйтіп орындататын да онда, қарап отырсам сол шалдар басқарады. Сөйтсек оны деп біз неге қорқам, ана сөздерді қайтып алды да, егер оны айтқанын істемесең, болды ол енді сен масқара боласың. Жүре алмайсың оны. Ана әкәңілеттің ана пәленшенің баласы деп тұр, жұрттың көзінше масқара қылады да. Бұл сөйткен деп. Оны кіргізбеңдер, ана ет асауға да кіргізбеңдер деп кәдімгі төмендетіп тастайды да. Енді ауылда біреу жаңағы соныатын болса ажырасып кетсе, қойын ана қатыстырмаңдар, ана қатын жібергіш дейді да анау. Бірақ ауыз сөз ана шал. Сосын анау деген бір шеткері болып қалады. Міне ауылда тәртіп деген сол ғой. Ешкім есіктің мына құлып деген жоқ, бір мал ұрлау деген жоқ, ештеңе жоқ еді да. Сол кезде біздің шалдардың сөзі өйткені олар ешқашанда өтірік айтпайтын, анда неге бармайтын, осы совет үкіметінің көзінде де сол осы ата дәстүрін сақтауға тырысты ғой. Енді қазіргі жерде ондай пәтуа жоқ қой. Көрдіңіз ба, сізде енді қазір сол сауап жасайтын уақыттан сіз ордаға алып келді, сіз осыны меңгерсін деді, бірақ сіз енді соны өйттіңіз бе, арасында өйттіңіз да, сосын қияметіңізді өзіңіз көрдіңіз. Ол қандай? Аяқ астынан осы қамшыдан да соның айрақтар жалғанады деді, осының бәріңізді ана кемпіріңіз өтіне өтіп кетті. Емделетін еді, жазылатын еді. Оның бәрі неден болды? Сіздің ана балдарыңыздың қарасаңыз бәрі анау көбісі тұрған, ол ана ата дәстүрін білмейді. Намаз деген жоқ, дәретсіз жүр, соның зияны болды да. Сол ана қызыңыздың зияны кемпіріңізді алып кетті. Мен сол ана қызыңыздың қолына жатып барып айттым ғой. Ана қызыңыз ана қалай отыр, күйеу балаңыз отыр, тамақ ішейді да. Мен іште тұрған сіз аяғын сипап отырмыз сол кезде кемпірдің. Мен сол кезде ана айттым анау мақ бере кетесің дедім да. Неге деді? Мынандай қатындардың қолына тамақ ішіп өлмей жүрген сен мықсың, мен өліп қалам дедім мен. Соған әкейін анау қызыңыз алып та менімен қастасып алып бәрі айналып келгенде сол кезде қалай айттым, Бағдатқа да айттым, ана неге кемпірге таза дәретпен тамақ беріңдер, бөлек алып кетіңдер деп. Сонда жазылады дейді, көрдің ба? Енді сөйтіп отырған кезде тағы не болды? Алыпта ана бір анау шайтанына Фатима дейді ма, солар болды да бір бәрі сұңқар деймін, алыпта ана барып ана есімін дем салып дегенді естідім. Бірден құраннан сұратсам айтады, табанымнан сұрады. Сол кезде мен сізге ғана ұлтарып бердім да, ұмытып кетіп бізге табанынан ешкімді ұстатпайды деп айтылды. Көрдіңіз ба? Ана дем салғанда
Сөйтіп жүрген кезде оларды Құран сұрасам, мен табанымнан көтерілді, асқазанға бара жатып, жон тос деді маған. Мен әлі Даниярға айттым, тезетіндер, тезетіндер. Мен дем сайын алып тұру керек ана қарап деп. Ана қолының қарауы шықты жіберді ғой. Бірақ сөйтіп жүрді де ол, оны созбан бір жетті анау деп, мынау деді. Сөйтіп жүрген кезде енді сол қасқа олайын отты. Сол қарап қалды, асқазанға барды, кемпіріңіз тамақ ішпей қалды. Болды ғой. Көрдің бе? Тамақ ішпей қалды. Сөйтіп ана Фатима айтты, ол деген ертең 7-8 ақ күн болды өледі деп. Енді белгілі ғой, жыннан деген сол анау қарап салып қой, өлетін дәлдеп қой, енді ол көріп көр, кәрімет болу керек та, тоқ көрген, дым білмейтін болу керек. Сосын маған айтты енді. Енді маған ол сол кезде түсті, енді тағы да Ясиминнен енді кәлимасын үйір деді. Мен түсіндім, кетіп бара жатқан. Бірақ сонда енді болмайды ғой, ол жазап тәуір болады деп, Құдайдың шек келтіруі ғой, Құдай өзі біледі жанында. Сол мен жаңағы кәлимасын үйіргеннен кейін артынша сол заматында тұрды да бір кесе тамағын ішті, шай сосын кетті ғой бір сағат. Солай болды бәрі. Енді сол кезде айтқан, мына кемпірдің ертең сендер обалына қалдыңдар, түбі жауап келді. Ол ана қызыңыздың Шымкентте берген неңіз бар ғой, немереңіз, жиен қызыңның қызы. Сол көріпті түсі, ол жерде қамшы алды ғой шамалды болса. Сөйтсе айтады дейді мынау, біз ана әжемізді, біз үйді жөндеп жатыр екенбіз, әжем кроватьпен далаға шықтым, сөйлеп жатыр, мен далаға шығарып тастадым ғой деп айтып отыр. Міне. Мен далаға шығарыптадым, тірілей шығарыптадым деп отырмыз міне. Сөйтіп жауап келді ғой. Енді осылардың бәрі тұқымдалып тұрған карма дейді ғой кейін қарай. Осындай жағдай болды міне. Енді соның бәрі айналып келді де, енді сол кемпіріміздің анау тұрған ауруыңыз сіз арқылы өтетінін мен білдім, соны күтіп жүрдім. Тезірек қамшыны өттіңіз, сіз қамшыдан қашып кеттіңіз, жамаладыңыз да. Ал жұмысыңыз бар, алмайды мұны. Болды ғой болды. Сөйтіп бір күн есі ауруханадан бірақ шықтыңыз. Ессіз жатыр деп. Сосын айттым Бағдат, ой ол әкең өлмейді деді қанша біразға барады деп. Шама оянған кезде айтасыңдар маған деп. Келдім ғой. Иә, сосын бардым ғой, басыңызға дем салу қандай болды? Не болды басыңызда? Аллаға шүкір. Тышқан жүгіріп кетті ғой. Болды ма? Астан кестен шықты. Бастың астан кестен шықты. Ауруханаға дем салғанда. Миым шығып кетеді деп. Міне көрдіңіз ба? Сонан кейін құлағыңыз бітеп қалды иә? Иә. Сау болып қалдыңыз. Бағдарын аңдап барып ақпарат деп ешқайсысына көнбедіңіз ба? Болмайды. Енді сосын үш жерге қамшы алып едіңіз, бірден құлағыңыз ашып кетті. Болды ғой. Аллаға шүкір. Сөйттіңіз ауылға кетіп қалдыңыз сол қалпымен. Ауылға барыңыз тағы да құлағыңыз жабып қалды. Ана қамшылар болды ғой. Болды. Е болған оқиғалар ғой енді оның. Сөйтіп қайтып келдіңізде арнаулы бір жеті қамшы алып едіңіз, құлағыңыз есіп кетті. Аллаға шүкір. Әне көрдіңіз ба? Осының бәрі не? Бұның бәрі Құдайдың ісі ғой. Тағылар бар, тағы да. Иә. Айтамын кейін. Дұрыс қой, осы өзіңізде сол Құдайдың хикметінің барлығын, мына Құдайдың барлығы деген осы. Мына растығы бізге түсіп тұрған мына шариғаты, бізге көрсеткеніміз атаулардың тарихы, өткен, кеткен осылардың бәрі Құдайдың растығы ғой. Біздің әкешеміз, ата анамыз, қазақ халқы мына ата дәстүрді осында ұстап өмір сүрді. Оны бірақ біз олармен бірге болған жоқпыз, оның бұл жерде біз барлығын білмейміз, бұл растығы болады да. Құдайдың растығы пәлен деген әулие болды, түгін осының бәрі растығы ғой, дәлелі ғой мінекей. Анау отырған әулиелер билер басына барсаң хикмет көреді, осы Құдайдың растығы ғой, онан ары қандай растығы керек? Барсам хикмет көрсетеді, жағдайым жақсы, дем түседі мінекей. Бұның бәрі Құдайдың растығы, өйткені ол Құдай өзінің растығын дәлелдеп қойды мінекей біз үшін. Құдай рас мінекей. Растығы қай десем, ата дәстүрімізде тұр, әулиелер билерімізде тұр, біздің ата бабамызда тұр, тарихымызда тұр міне растығы бар. Бұдан артық бізге дәлелдің керек жоқ. Абай. Құран сол. Абай тура осылай сөйледі. Иә, енді қараңыз. Абай. Абай құнанбай. Иә. Алла бәрін дайындап дайындап беріп қойған дейді. Иә, сол растық қой енді. Төрт кітап түсірді, оның осының бәрі растық дайындап берді ғой. Бірақ біз ашып жатқан жаңалығымыз жоқ, сол құрдан дайындап қойған нәрсе сол кезең-кезеңімен өзі шығады. Адамдар енді ол мемлекет ол кезеңінде біз Құдайдың барлығын білмесек біз пендеміз да. Ұмытып кетеміз Құдайды. Қазір Құдайды ұмытып кеттік та, мысалы ана бас қарын болсын, бәрі болсын, олар үшін оларда Құдайдың барлығы жоқ оларда. Оларда тек растығы ғана айтады, Құдайдың рас екенін айтады. Пәлен әулие болыпты, атам осындай болыпты, осындай әулие бір хикмет жасап дейді, олар растығын айтты. Бірақ барлығына дәлел бер десем, жоқ дарам. Ол Құдайдың барлығы мысалы сізге көрсетті. Құлағыңызды ашты, ананы көрсетті. Осының бәрі хикметі ғой. Сіз оған жүрегіңізбен сүзді, ойпырмай Құдай бар екен ғой. Белі бауырды ғой. Иә. Екі жері сынып кетті белі. Иә. Бәлкі жатқанымда әпереш жасаймыз деді бір аштар. Айдыр зорындапты.
Bağdat'a. Ata yazatmasın da Fethi'ye. Bulay yazdık bir eski. Sol söz bana kamşı oldu. Ben işte çıkıp ettim. Bir iki günden giyin. Yazatkan çok mu? Oysa kaçıp ettim. Kaçıp ettim. Profesörler çalan gider kolumda. Ya. Yazatı görüyor. Hani bu ikisi görüyor, bütü görüyor. Bir takoy bir saat duruşumuz ala çiçeğimiz çiçeğimiz sümen tartamız borpen tartamız kaçıp gitti bakırdı dostum kaçıp gitti yani büyüdü yeni kara cesat bende aynı zamanda atalara ait batır ata cesat pas da pelesi hadi yakışıklı ol işi şu da tuğ hadi yeni gos karma boy mesela sol sizin başınızdan ana avru o na diye turkan tuan evlilikte turkan iken ana kısa boyunda buldu boy ha kısa boyunda kiki var sonra bağlatın gibi Сүйтіне ол енді келді, ол көмбей жүрді, ордаға келмейді. Сүйті жүрген кезде бір күн хабар келді Дәнерден. Хабар келді, не ол? Папам осы бәлінседе жатыр, бана миына ота жасайды деп ой, басында десті. Сосын мен үндеген жоқым жарайды деп, алынды естігені бар, қарсыласқаны бар, мынау, сайлаққа қарсы шыққаны бар. Үндемей жүрді ма? Сүйті жүрген кезде, енді жеме-жемге келген кезде, сосын қол енді ана Бағдат үшін айтты, Құранын сұраш дедім. Құранын сұрай беріп, Арақтар екі неге салып тұр деді. Екі жағдай салып тұр деді. Уәде берсе, егер тәуба келсе, онда жібереді деді. Түсінікті онда мен апарыңдар дедім. Сонда ауруханаға апарды ғой. Барсам Құстаубай жатыр бірінші көрім ғой. Құстаубай жатыр, осы екеуміз амандасып отырып, сосын айттым. Не болды десем, мына ауру мен білетінмін. Осында алдында талай өтті. Басыңа ота жасатасың. Сосын бір аяғың ба, бір қолың бір қисықты ұстамай қалады осындай. Сосын ол екінші келеді тағы да айналып келеді. Екіншіне келеді, сонда сен аман қаласың ба, қалмайсың оған білмейміз енді. Сондықтан дайындалай бер дегендей онда. Олар қорқып кетті. Е, өйтіп мен ана шешемді көрсетті, қасына көрді қазып қойып, осы жерде жатасың деп айтты дейді. Көз асыдай болды. Енді бұл басқа жол бар дедім оған. Оған бізде бастады ағам, елең ете қалды. Енді бөле бересің ба дедім да. Соның бөле бересің ба деп құлай, бөле беремін деп болды. Шыңмен деп мына, қолыма тақия, тақия кесіп қойғанмын. Міне мына тағы шыңмен уәде беремін деді. Намазымды оқып бәрін осыдан жазсам болды деді. Ал онда ол деді. Намазға қойды. Е, сол ана сол жерде ана Ясин сүресін оқыдым да, батасын бердім де шығып кеттім. Сөйтіп жүреді, бір жетіншісінде қай айдай басталды. Сөйтсе доғдырып айтады дейді. Жоқ, біз сені ота жасайын деп кіргізген жоқпыз. Біз сенің құлағыңды тексерейін деп қана келдік дейді. Ана жоқ қой енді. Айта алмайды ғой енді, жоғалып кетті ғой басындағы. Сосын шығарып жіберді. Шығарып жіберді болсаң екі рет қамшылады да қашты ғой сонымен. Қайтып жолмай кетті ол да. Оның артын не болды? Құйрығынан сыздау шықты, не болды? Қайтып отырып айтып жүр, қазір намаз оқып жүр. Осының бәрі Құдайдың барлығы емес пе енді? Көрсетіп жатыр ғой мұны. Ал енді оны қойып, енді сіздің ғана көрдің бе? Бәрі сізден тарап тұр ғой. Сіздің ғана беліңіз ұстап қалды, сынды деп. Енді сондай жағдай Дәнерде болған жоқ па? Турниктен құлады, омыртқасы кеткен. Білетті мен. Иә, Данияға. Мен енді Израильға барамын мынаны. Анау айтты, қазір біз ананы крицерінді ана айдайымызды ана жерде ұстап береміз, ол болмайды деп. Сосын енді болмайды. Түк деп болмайды болды. Елдің заңы. Сол ерекс бастап сөзі долларлармен. Қазір келеді ол. Иә, соған осында айтып қайта-қайта ұқалап отырып, анау басына екіне кірген ғой. Екі аруақ түйіршіп тұр да, қашып жүр былай-былай. Сөйтіп-сөйтіп жүрді да, әйтеуір оны қайтып кішкентай ауырса болды, келіп тұр, қарма, күн деме, түн деме, ауырса болды келіп тұр. Қазір шауып жүрген жоқ па? Ешқандай пышақ та тигізген жоқ. Израильге баратын болды, әлемге бар. Е, көрді ғой, айтады ғой. Енді осылардың бәрі, енді бұның бәрі Құдайдың ісі ғой, барлығы ғой. Бұл ана менің кереметтігім деп болмайды, бұл Құдайдың ісі. Бұл несі? Сіздердің ана атаның аруақтары мен осылай кіріп жатыр. Осылай енді. Ана сіздің анау балаңызға ана Омар ма, кім ол? Омар. Омар. Оңда ұшып оңында айтқан мен асықпа бір күні болса бір күні ана аруақ дүңк еткізгенге сол кезде көресің қалай болады сен енді соған келіп тұр ғой қазір сезді жетелеп жүрген сол осы алып келіп тұрған ол күтіп тұр аруақты ал енді ол күтіп тұр болмаса өзің ұқсатын бермейсің сындырып кіреді да ана Даниярға анау келіп Құстаубай қасы сындырып кірді ғой сөйтіп кір мынандай түйіршіп қашып жүр да ұстатпай бүйтіп білесе былай ұстат білесе былай ұстат сол жай әйтеуір соны меңгеріп шықты ол сондай көз болып кіреді ол көзде жартысында өмір бар жартысында тіршілік бар мінекей жартысында өмір жартысында жаратылыс бар ол жаратылыс немен байланысты ол қуат па бұрынғы батырлық па ол бір ол басқа бір бақсылық па сондай нәрсе ғой ол жаратылыс анау адам болу енді жартысында ана өмір бар онда нәпсі де бар онда құлық та бар анда дүниелердің бәрі бар анау кіреді бұрынғы осылай болып кіреді көз деген оның көзі көрсетеді осы бұның бәрі қазір болып жатқан тағылым тарих қой енді
Енді қараңыз енді, сіздердің неңізге сауап жетпейді. Сіз ана жүрсіз ана балыңыз бе, мен қатайып қалдым деп. Кемпіріңіз анаяқты жүр күтіп. Енді ана Бағдат, енді қызыңыз ғой мына отырып өйді. Қарасам Бағдат кеше көрдім, мамам осында ордада жүр екен, маған тез қарап жүрді. Ренжіп жүрді. Өйткені бұған енді Бағдатқа қазір бәрі Құдайға шүкір немере, анау қызың бәрі қоңтылық бар, балдарының бәрі жақсы болып, енді айтады, осынан не керек дейді шындығы. Бірақ енді Құдай күтіп тұр ғой ана жақтан шындықты келтіру керек, қызмет жаса, сауап жаса деп. Түк сауабы жоқ, сауабы бұл, осы әйтеуір ғана құрбандығын үнемі беріп отырады, үнемі сол ғана осы ордаға көмектескен. Басқа өзінен шығып жатқан шындық келтіріп жатқан жоқ. Міне қызыңыздың түрі міне құран түрі. Шешесінің аяғының түрі, әкесінің түрі мынау. Шүкір түсін жоғалтады деген жақсы. Әкесінің түрі мынау, ана қызының түрі мынау, сосын ана жақта шырқану, махаббат жоқтық қой осы. Ана оны біз ойлатқан өтінеге өтті, ол өлді дейміз да, Құдайға кетті ана. Соны құранда айтқан ғой, ол Құдай асырайтын, Құдай азып көретінді, сендер бізге не қалсын деп. Бірақ ол сол азық сіздер атын біледі міне, өзінің әулетінен алады азықты міне құранды. Көрдіңіз ба? Соны енді ана жақта жүр ғой мен әулетінің, ең болмаса туған ұлымның біреуі шықпады ау деп ғана айтқан едім. Ұлымның біреуі меңгеріп сауап жасап қуат бермеді ау деп. Енді ал шалыңыз енді алышты, жарайды енді шалым, ол намазыңыз оқып жүр. Бірақ сізге де соны алла тағала берген өзі аруақтың айдауымен жүрсеңіз, өзіңізге лайық нәрсені береді да мінекей, лайық нәрсені меңгертеді. Ол қандай нәрсе екенін ол білмейді. Мысалы енді сіздің жасыңыз келді, сізге ешқандай жоқ, келген адамды жас балдарды бір сүп деп сіз қуат өтеді, ана бала жазып кетеді. Ен қандай қасиет, мен көрдім келіншегі. Берхат деген бір әкеміз бар дәуле, сол кісі өзі, бірақ анау өзі вино ішеді, катурина жүреді. Сіз ойлайтын мен бұны қалай, сөйтсе алла тағаланың берген ондай қасиет қой анау. Сонан мына ағамның баласы имамдыболы, сол жас бір жаста ма, бір сүйеді, ана өлейін деп жатыр. Доғдарға айтты да өледі деп, соңынан мен ана машин қолында 90 шақырымға білмей қанша уақыт, 40-45 минутын жеткен жаным, жол жаман. Апарып кіргіздім, отырдым, ана отырып кіргіз, бағы шығып кетті дейді да ондай үлкен. Мен шығып бармын оны бақырай болды. Неге шығып? Сен шығып кетті дейді. Мен білмеймін ғой, сол кезде бір байтайтын бірдеңе болған ғой. Мен ана аңдып отырғанда ол не істер екен деп отырмын ғой, анаға не істей қояр екен деп. Сөйтті де бүйтіп ана кесеге суытты, сүптеп берді анау. Сосын мен айтамын, онда ештеңе жоқ деп отырмын ғой ішімнен енді. Батырайсың ол кезде, онда ештеңе жоқ деп. Сөйтіп отырып та бүйтіп ұқалап отырып та есік қалып, кіндігіне барып тырс ете қалып, есік қалып, кіндігін үзітердім іштен. Мынаның кіндігін үзітердім да, мына аузын. Соңынан кейін бір шамалдан кейін жұрт ана шешесін алып шайды ішті, борша борша терледі, жазып кеттің жаңағы ол. Қызған өледі деген ғой. Кәрім деген енді ғой, бала шағасы бар, біраз жасқа келді ғой енді сол қыз. Сосын ана есте қалып, мына шалдың қулығы екен ғой, кіндік үзеді екен ғой деп жындық қой. Сонан сөйтіп жүріп та мен соны жасайтын болдым. Бір өліп кеткен балдардың бәрін құлағын тас еткізіп жіберемін. Сол балдар жүргенің бәрі менен қорқады да кеше жатты, есеп беріп тұрады, бұзық болған жоқпыз деп. Бірақ енді соны ана кіндік үзілді де, соны оны бір күні менің бір жаңағы бухгалтерім болды, жас жігіт, баласы деген кеуіп қалғанда келіп жылай береді, жылай береді. Сосын бір отырып ана жынып айтып, ана сен есікті ие болыпты, ана баланы маған бер дедім да, не қазір оған қатырамыз дедім. Соған алып та ол есік алдында ар жағынан жауып тұрды, бала шыңғырып жатыр, мен қараған жоқпын, жындылық қой, алдында кіндігін ұқыра үсіп бердім де бүйтіп. Соңынан кейін ана бала сен жоқ, мен жоқ, өзі айтады да қалай екен, ешқандай дәрі дәрмін, шешесімен жалғанып тұр ғой, қара болады, кіндіктен сіңірмін. Соны жасап көрдім ана жақ, Берхат әкемізден көрген, мынау жақсы екен деп. Сосын кіндік үзуді үйреніп алдым, түйіршік қой бүйтіп. Ұстап алып отырамын да ұқылап ұқылап деп жүріп сатып аламын, енді дайын емес екен. Сосын аңғып тартып қалсам болды, ана кіндік үзіліп кетеді, анау деген бала деген керемет болып кетеді да. Соны бұл осы қасиет екен, мен ата жолына дейін жүрмін ғой. Мына сынық деген өзі сондай екен. Бір күні өгізі ауданы, бір ауданның эстоның бір несін ғой, жаңағы дөкілеп тұрған кез, сөйтсем анау сүт деген жоқ. Бір күні қарасам қызым жылап тұр, не деп десем, машина тоқтасам олардың бәрі немен барады, жаңағы ыдыспенен, сөйтіп бәрі таласып ана сүт алып келеді, ана шығарып тастамын ғой кесептен. Сосын отыр дедім ана қасына, сол сүт пе осы деп. Мен білмеймін ғой үйдің шаруасын. Барында масыл бұрынғы барды, бастығына барды, маған екі күн үш күн сайын мына бір молоко жіберіп та бір тілек сүт беретін дедім да. Сонымен сол екінші үйге әкеліп кірді, сөйтіп жүрсе ол ашып кетеді, ол неғ
ал деген ой ғой енді. Мен айтамын, ысырап болмасын, жұртқа көршілерге беріңдер болса да. Ақшасымен төлеп отырмын ғой енді. Есем алдап қойғанмын неге? Молзаватқа деп. Сөйтсем мен оны бас сиыр керек дейді та. Мақұл дедім оны, сиыр болса сиыр деп. Шөбіммен. Сосын ана інім беріп барып тапсырмай бердім. Маған сиыр жібер, бұзау сиыр деп. Ал қап сөтті дұрыс болса, ана саулатын болсын деп. Иә. Сөйтіп ана қорал дейді та, сөйтсем оны бұзау сиыр алып келген. Ана оқырын машинен, алып келген машинен ана несі борты сынған, сөйтсе бұзаудың аяқ түсіп кеткен, бұзаудың аяқ сынып бейтті тұр ел қалтығыда. Соғысам аяқ кеттін, әпеш дедім, оны қоны әйтеу үйден шүбірек алдырмын, байдап тұсамын да. Ең басы ана бала аяқ салтылдар жүрмесін, терісіне өткен. Сөйтіп байдап қойдым, үш күннен кейін қарасам, ана бұзауын сауып жүр, шешіп қалған да сыртына байлап. Бұзауы сапсау сауып жүр. Бұл неге болдым, мен іштем істеген жоқпын ғой деп. Нәрсе? Иә, ана жазып кеткен да, сосын енді менің әдетіме зерттеу да. Иә. Сол ауылда анау ауданда тоқтайды, пойыз алып ең артқы вагондардың өткен үлкен құзға тоқтайды да, неге білмейді. Сөйтсе соңғы вагоннан өлген бір кемпір мен ана қызы соны түскенде ана аяғын қайырып алған, соңынан кемпір не бар алыстан көрінді, машинені тақап апарды, мінгізіп алды. Қайда барасыңдар деп. Осындай мынадан түсіп аяғын қайырып алды қызымды дейді. Жарайды, мінгізіп алды, үйлеріңді әдресін айтыңдар деп. Соны алып келіп, сол үйінің қасына келген кезде осы ма осы еді дедім. Әкеш деген кетің шеш дедім да, аяғын алдында тобық қойын білемін ғой талайын. Алдында бүйтіп тырс еткіздім де болды түсе бер дедім. Түсіп қалдым, сол сөйтсені іздейді дейді кемпір. Бұл мен көшеде тұрып салып кетті анау. Ол қызым аяғы жазылып кетті деп. Мен айтпаймын оны. Бұл бір білмеймін, бірі әйтеуір әкелді біздің аяғын. Соңғы енді сөйтіп жүрмін көшеде жүргенде ана ақ тұрыста қосып қояды, саусағын ұстаймын да тартып салып кетесіз ғой. Бір секунд тұрады ғой. Сөйтіп жүйтіп ол да бір мен өз еттен сөйтсем ол да ана текпен келеді адамды арпалыстырады екен ғой анау. Ол арпалыстырады, соны істесең бір рахаттанып қаласың, болмаса соны іздеп жүресің. Енді мен неге мына қазір қасиетін қыспай келгенде адам өзін басын өтпесе білмейді ғой. Мен өзім аяғымнан бас анау баста мида шайқалған қабырғада болып шықпаған сынбаған жерім жоқ қой, соның бәрін айтқансың. Иә, Мұхтар деген екі сынықшы болып кезек кезек апарып ұят қой енді қайта қайта ай сайын біреуін апара берген. Иә, міндетті түрде ай сайын мен бір жерім шығу керек. Содан осы өзім де үйреніп алдым. Осының бәрі неге сол ана қасиеттің қыспайтын қазір мынаған санағы көшеде тайып шығып жатқандардың бәрі осы кірген қара қуаттардың әсері. Ана қасиетті жалғанын меңгеру керек. Тазалық болса анандай болмайды мінекей. Құлдық құғында да әулетті де бәрі тазалыққа келіп тіреледі да мінекей. Бәрі келіп тазалық келіп бұрынға біз соны меңгерген. Біз қазір ешқандай ауруханасыз, ешқандай осындай бір жаңағыдай жүрек ауыстыру несе бәлекет аурулар осынсыз өмір сүретін халықпыз ғой, сол өзімізде тұр. Бірақ сол өзімізде тұр міне қазір сіздің әулеттердің өзінде сол ашылмай тұр анау. Ана келіп ана қайта қайта ана дәнияр ана неңізді жеңіңізді айналдырып жүр. Өйткені ана деген мәдиярдың енді ол екі семьясы бар, оны босатып қойған алла тағала қарап отыр. Мен айтқан ғой мәдиярға тиісіп, өйткені оның балдары көп қояды ғой, енді құдай оны жеңілтіп береді ғой. Мәдиярға кім дәнияды келіп ұстап тұр. Енді келіп оның іші емес, енді ана ондаға келді ма кемпіріміз, енді болды ана ана кемпірдің өткен ауру енді ауысады енді әулеттерің. Қызыңыздан ұстай ма неден ұстай ма, бірақ соны алдын алуға болады ғой. Ертең барып ауруханаға есінен танып сондай болып жатқан кезде иә осындай айтып еді деген не керек бар? Сіз өзіңіз басыңыздан өтті ғой, естен танып болды ғой, құлағыңыз ұстап кемпіріңіз сонан кетті ғой, көрдіңіз ба? Енді ауысады ал бітті. Енді ол ауру тұр ғой, оның соны оны бәрібірден айтқан жоқ қой. Сіз өзіңіз алып қайтардыңыз, алып көңіліңізге септіңіз деген шығар. Бірақ енді айналып келгенде ол карма дейді ғой, тұқымда тұрған. Оны не керек, сол аурудың сіздің тұқымда емшісі тұр деген сөз ол. Ана я Бағдат па я ана қызыңыз ба біреу меңгерсе ана ауырып кетеді. Енді қара мен шешім қылтанақпын деді осы ата жолына келген кезде. Соған ойладым, опырмай мен бармадым, шешем алып қалынады деп. Айырылсақ ол анада жүр, мында жүр, шешеме барып қайта қайта құзырда қойды. Бізге жүрсей сен дәріппен тармақшуың керек десем ол анда айтқан істемейді. Қой дейді да анау, мен түсіремін ба сол Алматыңа деп. Сіз соған себеп, содан енді шешемізді соған болмағаннан кейін шал бір күн түсіне кіріп айтты. Ана бар ана балаға неге отырсың деп. Сосын хабар берді, мені алып кетіңдер деп. Соны алып келді Алматыға. Алматы енді құдамыз бүкіл онкологияның бір профессоры ғой енді. Ол барып тексерді,
Алау деп, мынау деп, соны енмейтін бұның бәрінде тұрғанда таза тамақта тұр деп. Соны таза күнесен бір жанау күйер болады тосайыпта біздің енді жеңгі, олы жеңгеміз келді де соны әкесі анау қайды. Олар үйіне шақырды, анау шақырды, мынау шақырды, бәр анау тұрған анықта шақыра бастады. Мен айтам, барма деймін ғой айналайын, барма. Бармаңызшы, осы тек қана осы келіңіздің қолын. Жоқ, қалай шақырдым бармайын дейді. Құда құйы бар, анау шақырды, мынау шақырды, ақырында кетті құсады. Сосын бір күні тағы бір апамыз келіп отыр. Мен ойлайын, қай мынау енді шақыратын болды ау деп. Қол деген тынақ деген сояудай. Олай сылтау қолдым, амдап атырмын шешеме, әйтеуір тілеп отырмын, осы шақырмаса екен үйіне бармайын деп айтсаң деп. Сонымен әйтеуір бір сылтау болды ма, мен уақытым жоқ деді ма, соны кетті. Кеткен бойдан шырақты алдым да, үйді ана бөлмені аластай бастадым. Айналып айналып келдім, ана отырған жерімнің бесі қап қара түтін шығады, бұрқ етті. Көрдіңіз ба деймін, түсінген жоқ. Көрдіңіз ба, ана отырған жерін көрдің ба дедім да, сөйтіп келдім да, сосын түсіндім, жарайды дедім, тағы шырақ алдым, тағы бастадым міне. Қарап отыр дедім. Бар ма дедім, жоқ. Мана жоқ, қана жақсы жанып тұр дейді. Отыр шешем қарап, сөйтіп отырмын, ана жүрген кезі қап қарап тұр дейді. Астапырла дейді, міне дедім міне. Анау тұрған ауру анау састы міне. Көрпеге де сіңіп қалды иісім неге. Енді сен осының қолынан тамақ ішіп жүрсің, сосын ауырмай кетесің деп. Саған келіндерің бәрінің ешқайсында тазалығы жоқ. Саған бір ақ адам қолынан түсің, сен ауруханың да сен жазу дұр. Сол ақыры сол кезде айтады, анау жақтан шығып құсам, осы қалдыгүлдің қолынан шығып. Құспай, неге дейді да мені? Онда дәретті қолында десіп бәрсен құспай, сол саған шипа беріп отыр ғой десем, сон түсінбеді да, сонымен ақырында шалайыпты. Сенген бір қайт деп дейді. Ол енді қайт деген сол бекер. Көнбедің депті да, ренжімен қоны жақтан мен көріп отыр ғой. Қайт ауылға депті. Енді оны өлетіні мен түсін өлетіні уақыт жақында да деп. Сонан арпалысып жатып, кішкен тәуелі бала сияқты болып қалды ғой сүйегі деп. Сөйтіп тұрып, ең сөйтіп мен енді анау жеңілдесін деп дем салсам, ағайындарым тұрып баған ана інім бар бәрі шығып анау доғдыр айтты сенің анау ағаң бұны өлтірмей жатыр бұны өлетін еді деп кейін ана укол салып кетеді ғой мен ана ауыр жүрсем дем салсам жақсы болып қалады мен қайта қайта қасында отырып мен сағат сайын дем салып отырайын деп сөйтсем ақырында есіп тұрып алды ғой сен кірмейсің енді дем салуға деп сосын енді ақырында ашуландым кетемін дедім өлгеннен кейін бірақ беремін деп соны сол күні түнде келді да сағат төрттің кезінде бір үш ат пыр пыр деп үстіме келіп жатыр да шошып ояндым анау жандалып кетедім ат келеді екен ғой ат келеді өзі ана жанның бір анау ат келіп түсінді ма пәуескесі бар анау үш ат жеткін келіп тұр да алып кетеді не болды деді ма үзілейін деп жатыр деді да қиналады деді бардым да сосын жаңағы иманын үйірдім сонымен оанда кетті жері енді ол кетіп барып шешеміз келіп мен ойладым енді ол қайтып келеді бұл ауру тұқымда тұрған ғой сөйтіп жүрген кезде ана інім айтты мен отырмын шешеміздің айналайын сен анау бізді тұқымда бақсылық бар ана келін шалбармен жүреді жалаң қосының қойыңдар доғатыңдар десем інім айтты сен осы дүңк дүңк өткізіп деген мәйданап айтқан кезде жүрегіңе еніп кетеді сен бір пайғамбарсың ба дүңк дүңк етесің де отырасың дейді да мен айтамын енді сен мәйданап айтқанда тыңдап жүр екенсің менің дүңкімді де тыңдап жүрсің ертең алдыңда тұрған батпақты ғой соны қалай неғыласың сен ана келінің етегін жауып мен басына не айтып отырмын деп қарындасыма да айттым айналайын етің мынау өң жасың қысқарып алды ана шалбар деген доғар басың орамал мен басқа ештеңе айтып жатқан жоқпын ғой мен сендерге ақша сұрап жатқан жоқпын деп қойсаңдаршы сен осыны деп сол қуанып ақырында сол келесі жылдан бастап келін ауырды ана жаңағы дүкетеді інімнің сонан бес жыл ауырып ақырында отан бүкіл доғдылар осы қазақтан доғдылар бұл өледі деп бәрі қарсы болды енді не болды жаңа бізден қашатын тұғын сөйтіп жүрді да ана қасында қызы қолынан ұстап мама көзің жұмба кетіп қаласың деп отырмын қыз келін кетті қырық жасында ана анкода қылтама шешемізде бар нәрсе ғой келді ол болма бір сосын сол қырқына бардым енді несіне барған жоқпын да бұл керегі жоқ бұл қырқына бардым қырқына барып отырсам шеше жылап отыр барып ана неге жылап отырсың дедім қызым емес па деп шақыра дедім ана күйеу балам бәрі өздерің өлтірдіңдер дедім да шақыр дедім ана інім қорқып кетті оған бастарынан ауып бағатағаны деп сосын айтып ана қалған қыздарың екеу бол дедім да мен осыдан бес жыл бұрын айтып ана шақыр ана күйеу балаңды қазір айтайын дедім бес жыл бұрын айтып ана өлтіресің ана құртасың деп едім ол қолдан бердіңдер дедім мен несіне жылайсың қалған қызларың келіп сөйтіп адасып жүрек ұстап қалды ғой сол жерде мына кісі не айтып отыр деп міне осындай жағдай болды міне енді сөйтіп жүрген кезде енді ол бірімен кетпейді ғой жеті ағайын деген нәрсе ол енді қалын сөйтіп жүрген бір күні келді мен ұстатты ана тамақтан бір жағынан қуандым енді а келді ғой деп шешемнің ауруы екінші жағынан қорықтым мен де өлгім келмейді енді өмір сүргім келді сөйтіп жүрген ешкімге айтпай жүрдім әйтеуір бір жетіде ме өзінен өзі жазылды бір жеті ма он күнде кетті
тамақта байлаған, ішкі жұрт алып жұртын алмай сөйтіп, кетті. Ол деген сол карма деген сол. Демек енді ол қандап сол тамақ жазатын, ол жер қажет пайда болды деген. Сонда бұл не әр тұқымда болады бұл. Әр тұқымда кім не кетті, сол нәрсе ол карма деген сол тұрады мінеге. Соны меңгеру керек. Міне, соған қарама-қарсы жүру керек. Сондықтан өзіңді, сонда бір адам сол тұқымда, сіздің қазір тұқымыңызда қанша ұлдарыңыз бар, бірде бірі жоқ та, намысы бар бұны. Біз осыны өз әулетті құтқарайық, осындай жағдай болды деп ойлап жүрген жоқ, бәрі дүние, бәрі бір ақыр осымен кете береміз деп отыр да. Міне. Міне ол болып жатқан жағдай міне. Иә, иә. А сізді қаншама ауырып отыр, әкеміз құтқарайық деп отқан біреу қолсыз деп қан жоқ. Ана жерге машина әкеліп тастады, айдына қарап тұрады да тығылып. Бұл сол ғой. Кері құранға беттеуге болады ғой. Қашады. Неге қашады? Ақыл деген тек қана сіздің мінеке бір ақ қана неңіз бар, осы байлығыңыз ол мына Бағдат қызыңыз мінеке. Осы орданы әйтеуір екі үш жыл, осы айбір екеуі осы орданы жоғалтпауға әйтеуір еңбек еткен екеуі. Соның арқасында Алла тағала сіздерге не берді. Тек осы. Бірақ сол Бағдаттың өзін қазір мына күйеу баланы байлап қойып шығартпай, яғни күнде Бағдат қайда десең, ол бұл құдай тамақ кетті, ол Бағдат қайда кетті ол? Анда кетті, мында кетті, жоқ. Енді ол Құранға жазған қазір халықтың осындай әулет көтеретін уақыты болып еді да қаншама жеу жауып қойып отыр міне бұл не бұл қазір қайта бұл ең сіздердің дұрыс міне отбасы ал енді осында қаншама отбасылар бар өздерін өздерін күйретіп жатыр да міне дүниеге бәрін айбастап жатыр міне осы соғысына енді бұдан енді көбісі құтыла алмайды енді жүгіргенмен де құтыла алмайды себебі неге айтарын айтып оланып отыр таңға түсіріп қойды құдайдан енді оны тазарып үлгере алмайды қанша аруақтар көтеріліп үлгере алмайды оны не болады енді аруақтар арашалауға құдайдан сұрар ғой бірақ көтеріліп үлгере алмайды да міне уақыт келді ертең міне осы үлкен халықты осы дүние шығаратын алысымның дауы келе жатыр ол дау міне рухани дау мінекей ертең халық ел иілетін болады осыған келді міне тірелді қазір міне мына кеше біздің мына құрбандық шалуымыздың өзі 50 адам соны қосылған екен осылардың бәрі айналып келгенде сол 58 сайланды болды да міне алланың әл қадим деген жомарттығы осы осындай біз бірлікте болсақ міне кеше басымыз қосты біреу 700 теңгесін біреу 2000 біреу 21 теңгесі бар әйтеуір сиыр саулық оны тағы екі қой тағы ғана артылып қалып солардың бәрін біз құрбандық қылып әйтеуір тілектейін деп отырмыз да ол не сөйтіп алла тағала осы бізді мына мүмін деген осы қалыптастырды қайтадан Құранға келдірді, Құранды сыйлайтындар, Құранды қадірлейтіндер, осы әдір уақытын осы біздер болып тұрмыз да ортасы дінге. Осы ағашты арқылы енді қалғандарына нұр береді. Сол сізді жетектеп келіп отқаны осы мінекей. Осы бірлік деген осы ғой. Осы арқылы біз енді көгеріп көктейміз. Соны үлес қосу керек. Енді қазіргі күнде біздің арамызда мысалы көбісі сол ана қол бұтақтың төменгі жаққа қалып қоятындар көзі осында қанша әйелдер көбісі бір бастарында бір жағдай бар әйтеуір осыған жетсем дейді да соған жеткеннен кейін әйел адам тоқтайды мейлі ол қанша не болсын осы болады дейді да әрі қарай жүруге қорқыныш салып қояды оған мен өз басым мейлі қандай кәрімет осы мені осы қызметтен міне сіздің қызыңыз еді мықты ол да болды балдардың басына берекет келді бәрі жатты сосын өзінде де жалқаулық бар ғой әйтпесе ол қыстау айда алдап шығу ол қолынан келді ғой бұл онан да жынды кезінде келді ғой келіп екі күн сайын құранға тұрып дерек алып соған жалғанды ғой енді қазір қойып өйткені ол енді әйелдік адам тұр еркектер де сондай қазір осында жүрген еркектердің бәрі біреуіне қатын керек біреуіне отын керек біреуіне анау керек сондай да солардың бәрін анау түгендеп алса сосын бірден осын өзіме қарсы шығады да неше адам көрмейді деп шығой ол заң мен қайта қайта түрте беремін мінекей мынау гүлмирады осы ең басты осы келгендер осы гүлмира анау талғатлар не болды анау қандай осы тал кім деген феруза деген бір керемет неге жеті жалғанып еді алып та тастады да кетті шашадық дейді ғой айтқанды енді оның артында ертең сұрауы бар ғой оның айналып келгенде көрсетіп жатыр екен айнұрға да көрсетті талғат күн әке шешесі мынандай болып жатырмын дейді сосын бәрі айналып келгенде міне біз жаңағы бір сырттан іздейміз да біз кәрамат іздейміз біздің арамызға бір кәрамат біреу келсе сол біз түзеп берсе дейміз да сол кәрамат әрқайсысы өзінде тұрып құдайдың барлығы деген сол ғой міне құдайдың барлығы мына біз отырған міне құдайдың барлығы біз құдай емеспіз бірақ құдайдың барлығымыз міне өйткені бәріміздің ішімізде құдайдың бір жаңағы жарығы отыр бір кереметі отыр мінекей
Сон өзірігі көбейді. Міне, ал құлайдың растығы деген, ана отырамыз, атау барам, тарихымыз, ана отырған әуілі әмбейлер болсаң, бәрі құлайдың растығы, міне. Барлық пен растық деген осы міне. Ана жазған кітабымыз, осын бәрі, ана құран тұрған, осы бір құлайдың растығы. Соған растығына кепіл болыпты. Ал құлайдың барлығы, міне, өзіміз. Сондықтан жаңағы, менде құлай бар дегенің үшін дарғасқан кезінде. Қалады. Менде құлай бар деген ғой, міне, болды. Мен сол бар болдым деген, сол бар деген, оны алғанда сен құлаймын деп айтында дарғасып тұрған. Осын дәлер болған ғой. Сондықтан бұны осы сөздің құпиясын білу, біздегі түсіндіру, қазір осы жетіспей жатыр. Соны түсіндіретін мен сіз келгесін айтып отырмын да, шалып. Телевизордағы шығы біл ғой, мен пайғамбармын деген, оны деген адамдар солар. Енді олар кім сол? Адам ғой ол, жынды ғой бірақ. Адам, ана, жындар мен адамдар құлшылықтан жараттым ғой. Адамның жындылары ғой. Жындылары ғой енді сол. Сіз сол ана құмар сізді, ол да жынды балаңыз. Ана келініңіз, қызыңыз, оның бәрі жындар сол. Сіз сол келіп, сол адамдықты меңгергенге сіз жатасыз. Бағдат жатады мынау. Кімде сана болса, мінекей, ана адамдықтың жалғаны бар мына. Гүлданалар міне келінді. Пайғамбар ғой дейді. Ау. Мен пайғамбар мен дейді. Енді ол айта береді ғой. Айта береді. Ауыз не айтты дейді? Абай атамыз айтқан ғой. Күшік асырап, ит еттім, ол балтырымды қанатты. Бір мергенді үйреттім деген. Мерген болды, ол өзімді атты деген. Ол не? Мерген тіл ғой. Тіл мерген, оны үйреттім, сосын бір күн сол тіл өз басқа білетті деген сол.